Шымкент қаласы номер 33 жалпы орта білім беретін мектебінің оқушысы орынбасар Асылбеков. Жалпы бізге берілген тақырып оңтүстік мөлтек ауданы пластик қалашығы ма, әлде тазалық мекені ме? Бұны қорғайтын орынбасар Асылбек, жетекшім Аташев аға екен. Жалпы бұл жобаның мақсаты оңтүстік мөлтек аудандағы халық тығыздығы мен пластик қалдықтарының шектен жиналуын ескере отырып, ауданды пластик қалашығынан экологиялық таза мекенге айналдыру. Негізгі мақсаты тұрғындар арасындағы тазалық мәдениетін қалыптастыру. Ал бұл жобаның міндеті пластикті тапсырып, тазалыққа үлес қосатты түсіндіру науқандарын ұйымдастыру. Бұл оңтүстік Шымкент мөлтек ауданы Шымкентте тығыз орналасқан көше болғандықтан, бұл жерде 45 мың мен 55 мың халық тұрады. Бұл жерде 4-5 қабатты үйлер негізінен шоғырланған. Күніне бұл жерде 10 мыңдаған пластик шығады. Бұл дегеніміз жылына бір тау қоқыс дегенді білдіреді. Бұл көріп тұрғандарыңыздай, осы оңтүстік мөлтек аудандағы бейберекет шашылып жатқан қоқыстар. Бұларды біз өзіміз қапшыққа салып жинаған болатынбыз. Және экологиялық мәселелер бүгінгі таңда өте өзекті. Біз тұтынатын заттардың қалдығы табиғатқа орасан зор зиян келтіреді. Сондықтан қоқысты жүйелі түрде жинап, сұрыптау маңызды қадам болып саналады. Бұл жерде екінші суретімізде шашылып жатқан қоқыстар. Бұл қоқыстар жерде шашылып жатқандықтан өте жағымсыз иіс шығады. Және бұның шашылып жату себебі контейнерлердің болмағандықтан. Сосын бұл жерде ластанған арық суы. Бұл ластанған арық суын қазіргі таңда зерттеудеміз. Жетекшіміз екеуміз қазір оны лабораторияда зерттеудеміз. Жалпы ластанған арық суы тек гигиеналық емес, мәселе емес. Бұл біздің экологиялық жауапкершілігіміздің деңгейін көрсетеді. Қоқысты сұрыптау. Негізінен қоқысты сұрыптаудың 3 түрі бар. Бірінші шыны, екінші бөтелке, үшіншісі қағаз. Қоқысты сұрыптау экологиялық мәдениеттің ең жоғарғы сатысы. Суреттегі әрбір жиналған қап бұл қайта өңдеуге жіберілетін мүмкіндік. Біз қалдықтарды дұрыс басқару арқылы жеріміздің құнарын сақтап, табиғи ресурстарды үнемдей аламыз. Бұл суретте оңтүстік мөлтек ауданындағы қоқысты сұрыптайтын жер. Міне көріп тұрғандарыңыздар, суретте әр қапта әртүрлі сұрыптау нәтижесі берген. Мысалы, біреуінде міне шыны тәріздес, екіншісінде пластик, үшіншісінде қағаз тәріздес пластиктерді сұрыптайды. Қорытындылай келе зерттеуіміз көрсеткенде, қоршаған ортаның тазалығы тек мемлекеттің емес, әрбір азаматтың міндеті болып саналады. Суреттегідей жастар мен үлкендер арасындағы диалог арқылы біз ортақ мәселенің шешімін таба аламыз. Осындай қоқыс жағдайлар қайталанбас үшін бірнеше шешу жолдары бар. Біріншісі апта сайын сенбілік ұйымдастыру. Екіншісі жастар арасындағы тазалау жұмыстарын өткізу. Осындай жұмыстар жүргізуге болады.